құрметті көрермендер, 67 келі салмақ дәрежесіндегі боксшылар. Сабырхан Төрехан мінекей. Және де Қадыров Рамзан арасындағы тартысты және де бүгінгі жарыс күнінің бірегейі басты жекпе-жектерінің бірі мінекей. Сабырхан Төрехан және Қадыров Рамзан арасындағы тартысты кездесу болмақ. Мінекей қазір Төреші бокс деп рұқсат берді. Қазір бокс болса бокс деп тұр қазір. Төрехан Сабырхан бағанадан рингке шыққаннан бері, қарсыласы рингке көтеріліп келе жатқаннан бері тыпыршып бәйгеге қосылғалы тұрған, аламанға шыққалы тұрған жүйрік дейін мінекей тұяғын тарпып тағатсыздана күтіп тұрды. Енді мінекей жекпе-жекті де сергек бастады. Дегенмен енді белгілі бір мына боксшы мықты деп басымдылық қоятындай жоқ, теңдей дәрежеде айта кетейік. Осы жалпы Азия чемпионатына қатысып жатқан жаңа боксшылардың арасында бірде бір осал жоқ, барлығы сен тұр мен атайын деген медальдан үмітті жігіттер мен қыздар. Мінекей тамаша, қазір екі апперкотты өткіз алды, үшінші мәрте соққы бағыттап үлгерді. Рамзан Қадыров міне белден кіндіктен төмен ұру жердің деп Төреші қазір ескерту береді, ескертіп айтуда. Жалпы ауызша ескертулер, бұндай ауызша ескертулер көп ала беруге болмайды, сопай шегеріп бастайды, білесіздер. Сондықтан қазір барынша сақ қимылдау қажет. Міне тамаша негізі апперкот өткізуде Төрехан Сабырханның қандай жылдам екенін білесіздер. Дәл осы жерде қазір сол апперкот қажет еді. Қадыров Рамзан Қадыров еңкейген тұста мінекей қазір ұрған күт әбден, содан кейін күтіп алып қайтара соққы уақытта деп міне қазір нокдаун ашып тастады. Қазір Сабырхан Төрехан қандай тамаша соққы бақыттады. Қазір мінекей ішінен бапкер қалай айтты солай соққы бақыттап жатыр. Қазір осымен бірінші раунд аяқталды. Қазір міне Сабырхан Төреханға кіл 10 деген ұпай қойған екен. Өте әділ әрине. Жалпы бапкер қазір байтпен екен Сабырханға да бір көп ақыл айтып айғайлап айғайға басып тұрған жоқ. Сабырхан Төрехан енді өзі сондай бір салмақты жігіт қой, барлығын өз әр істің өз байыбына бара алады, әдемі қимылдай алады. Сондықтан да өз білгенінде білгенінен жаңылмай қимылға бар деген бапкерлердің қазір ақылын алып қазір екінші раундқа аяқ басты.
Şöne jıldam ayak ben kıymılı karşılaştı. Müne bizim sergek sizinip kanday mineki tos kabuldarda kalay koyup jatır hazır. Al Ramzan Kadırov bolsa endi barınşa birinci raundda ketken eseni kaytarıp ikinci raundda ne aperkotta bitpey jatır. Tomaşa 1-2 1-2 işten jäne şak maŋdayı tutan mineki dedim soqqa baqtay bildi. Tomaşa qağıp tastap otur hazır. Ramzan'ın soqqularını Türkhan Sabırhan'ın keyin tanıstırıp jatudun da tipti atak tarjesin aytudun da kajeti şamalı kos bokışın da Kırgızstanlıq jäne Kazakstanlıq jankerler de jet tanıydı jetisikler kanday ekenin jalpa kanday болашағы қандай екенін барлығы біліп отыр жанкүйерлер сұлтанда тек бізге осы әдемі жекпе-жекті тамашалау ғана қалып отыр қазір. Міне, ұрсаң ұр. Міне. Кел тағы да соққы бақта дедір, ай. Шымырсың. Міне, осы жерден соққы бақытта мен ашық тұрым деді. Ішінен екі соққыны жасауға мүмкіндік берді. Тамаша және ішінен ұрып бүйірісінен ұрған соққысы нокдаун ашқан еді, есе башты. Және де тағы соны қайталауға тырысатындай. Міне, айтқаным айдай келді. Айтқаным айдай келді, құрметті көрермендер. Екінші нокдаунды ашты. Не даймын деді қазір. Жаман емес жалпы. Екі боксшының да өнері аяқтан тік тұрып тамашалайтындай мінекі келіп отырған жанкүйерлердің дәл соған лайықты жекпе-жек болып жатыр қазір. Міне ай ай ай. Міне дәл бидің қимылындай брейкданс билеп жүргендей қазір Сабырхан Тірехан өзін еркін сезінді мінекей. Міне әлгі бір жаттығу кездерінде болады ғой. Крушаны өткізіп қалып барлы бел басын алып қашады. Міне дәл сондай жаттығуда жүргендей өзін сергек емін еркін сезінді де Тірехан Сабырхан. Және кілең ондық ұпайды алған тіпті ирандық төреші Рамзан Қадыровқа 8 деген баға қойған екен. 15-ші раунд аяқталған соң кешкі сағат 5-ке дейін үзіліс болады. Мінекей. Құрметті көрермендер, қазір бұл 13-ші жекпе-жекін еске сала кетейік. Қазір енді екі кездесуден кейін, екі жұптан кейін бір сағаттық шағын үзіліске аттанамыз. Жалпы ұйымдастырушылар болсын, бапкерлер жалпы барлығына демалыс беріледі. Жалпы тамақ жеп бітіп тынығып алуға бізге де бір жақсы мүмкіндік болып тұр. Содан кейін біз жалғастырамыз. Одан кейін де біздің екі отандасымыз бар. Олар Санжарали Бегалиев және де 86 келі ауыр салмақта Иманғали Нұрпейісов. Және аруларымызда бар екенін айттық. Бүгін Аяжан Ермек ел намысын қорғайтын болады. Оны да бүгінгі жекпе-жектен тамашалай аласыздар. Тамаша міне. Рамзан Қадыров. Қырғыз бен Қазақтан намыс қалған міне. Екеуі де намыс қатырысып. Тіпті төрешілер берген намыстың, дауысы намысын қысып қазір Рамзан Қадыров. Барынша ай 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 міне тырысып жатқан еді. Нокдаун үшінші нокдаунды ашып отыр қазір. Техникалық тіпті нокаут алып кетіп келеді. Міне стоп стоп деген естідіңіздер. Төрешінің, реферидің және де бұл Сабырхан Төреханның мінекей техникалық нокдаунмен жеңіске жеткенін білдіреді. Басым болды әрине. Барлық жағынан басым болды.
көрсөттү, мүмкүндүк деп берди. Мине ур. Мине бетим, мине ишим деп көрсөттү. Жана да мүмкүндүктөрдү берди. Пайдалана алмады Рамзан Кадыров. Осылайша мынакей. Жеңиске жетип отур. Ресмий тыңдайык чыгана. Сабырхан Төрехан мынакей жеңиске жетти. Мынакей бапкерлерге кыргыз айыр калпак тагайындарга өз алгысын билдирди, төрешиге алгысын айтты жана да мине аренага жиналган жанкерлерге алгысын билдирип казыр жеңиспен